Бухгалтерлік есептің мақсаттары мен міндеттері. Бухгалтерлік есеп кәсіпорынның шаруашылық қызметін ақшалай өлшемде тіркеп, жинақтап, өңдеп және қорытындылайтын ақпараттық жүйе болып саналады. Бухгалтерлік есептің негізгі мақсаты ол бізде кәсіпорынның қызмет туралы сенімді, объективті және уақытылы ақпарат қалыптастыру арқылы басқару шешімдерін қабылдауға, бақылау жүргізуге және де пайдаланушылардың мүддесін қамтамасыз етуге бағытталады. Енді оның міндеттері қандай? Ол бізде кәсіпорын активтері, капиталы және міндеттемелердің қозғалысын есепке алу, шаруашылық операцияларын құжаттау және жүйелеу, табыс пен шығындарды дұрыс анықтау, қаржылық нәтижені есептеу, сосын қаржылық есептілікті дайындау, салық салу үшін қажетті деректерді қалыптастыру, материалдық және қаржылық ресурстардың сақталуын қамтамасыз ету. Енді келесі ол бізде ақпараттық бақылау және талдау функциялары. Бухгалтерлік есепте тек тіркеу құралы ғана емес, ол көп функциялы басқару жүйесі болып табылады. Соның ішіндегі ақпараттық функция, бұл функцияның мәні ішкі және сыртқы пайдаланушыларды қажетті ақпаратпен қамтамасыз ету. Ақпаратты пайдаланушылар ол бізде кәсіпорынның басшылығы, инвесторлар, кредиторлар, мемлекеттік органдар болуы мүмкін. Ал енді ақпараттың сапасына қойылатын талаптар бар. Ол бізде нақтылық, толықтылық, уақыттылылық, салыстырмалылық. Енді келесі ол бізде бақылау функциясы. Бухгалтерлік есеп арқылы материалдық құндылықтары сақталуы, қаржылық тәртіптің орындалуы, заң талаптарының сақталуы, қаражаттың мақсатты жұмсалуы бақыланады. Бұл функция ішкі бақылау жүйесінің негізін құрайды. Енді келесі ол бізде талдау функциясы. Талдау функциясы кәсіпорынның қаржылық жағдайын, төлем қабілеттілігін, рентабельділігін, тиімділігін анықтауға мүмкіндік береді. Енді келесі сұрақ ол бізде бухгалтерлік есептегі көп өлшемді жасанды нейронды желілер. Енді қазіргі таңда бухгалтерлік есеп цифрландыру және автоматтандыру кезеңінде тұр. Осы үдерісте жасанды интеллект, соның ішінде көп өлшемді жасанды нейронды желілер кеңінен қолданылуда. Жасанды нейронды желілердің мәні ол бізде адам миының жұмыс істеу қағидатына негізделген үлкен көлемдегі деректерді өңдеп, заңдылықтарды анықтай алатын интеллектуалды жүйе болып саналады. Енді бухгалтерлік есепті қолданылуы ол бізде қаржылық көрсеткіштерді болжау, алаяқтық операцияларды анықтау, қате жазбаларды автоматты түрде табу, шығындар мен табыстарды оңтайландыру, қаржылық тәуекелдерді бағалау. Рахмет.